Құлағыңызды бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы күннің басты жаңалықтармен Мейрамгүл Салқынбаева. Армысыздар, бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Тастанды мүгедек, Теміртауда белгісіз біреулер өздігінен жүре алмайтын дімкәс жанды құжатсыз далада тастап кеткен. Жағдайы мүшкіл жарым жан-жан, дәрігерлердің бақылауына мұқтаж. Жыл басынан Қарағанды облысында азаматтарды еңбек немесе жыныстық құлдыққа сатумен айналысқан екі қылмыстық топ құрықталған. Центркредит банкі қайырымдылық шарасын өткізді. Халықаралық турнирге жолдама ұтып алған жастар командасына бағалы сыйлықтар табысталды. Теміртаулық еріктілер құжатпен кейімсіз далада тастап кеткен мүгедектің жақындарын іздеп жатыр. Бір жарым ай бұрын Теміртаудың қайта әлеуметтендіру бөліміне түскен дімкасшаның қолында Виталий жасы 47-де деген екі ауыз сөз жазылған бір парақ қағаз ғана болған. Жүріп тұруы бұлай тұрсын, тамақта іше алмайтын азаматты бағып отырған мамандар жарымжан жанды жақындарының өзі тастап кетті деп болжап отыр. Туа бітті даун синдромына шалдыққан Виталийді қайта әлеуметтендіру мекемесіндегілер тастанды бала деп атап кеткен. Үйткені 47 жастағы азаматтың жетімдерден еш айырмашылығы жоқ дейді. Маусымның 18-і күні мінезінде ауытқушылығы бар жанды әлдекімдер қолына бір пакет ұстатып далаға тастап кеткен. Іш киімі және атымен жасы жазылған бір жапырақ қағаздан басқа құжаттар болмапты сөздерінше. Бұл кісінің туған туыстары бар ғой негізі, бұның ақшасын жаңағы өкіметтен бөлінген жәрдем ақысын біреулер алып жатыр ғой. Сол себепті осы құжаттары болса, болу керек қой бұл кісінің аты жөні. Өздігінен жүре алмай қос жанарынан айырылған Виталийді бір жарым айдан бері бағып отырған мамандар азаматтың жақындарының барына сенімді. Өйткені үкіметтен жарым жан жанға жәрдемақы да тағайындалған болуы мүмкін. Қайта әлеуметтендіру орталығының қызметкерлері тым құрғанда құжаттары табылса екен деп тілейді. Себебі арқасы бүкір денесінде жарақаттары бар жан дәрігерлердің бақылауын қажет етеді дейді. Бізде медициналық көмек көрсетуге ешқандай мүмкіндік жоқ. Біз тек оған тамақ беріп, жуындырып, далаға шығара аламыз. Ал дәрігерлердің нұсқауынсыз оған ешқандай ем шараларын бере алмаймыз. Мекеме өкілдері еріктілермен бірге азамат табылған жердің маңын тінтіп шыққандарын айтады. Бірақ іздеу жұмыстары оң нәтиже бермепті. Сұрақысы, қайта әлеуметтендіру орталығының басшылығы 47 жастағы Виталийдің құжаты табылмаса, бір жарым жылғана көмек көрсет аламыз деп отыр. Ал одан кейінгі тағдыры не болары белгісіз. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал осы Теміртау қаласын жаңа жылға сапасыз безендірді деп мердігер компанияны сотқа берген теміртаулық шенеуніктер бюджетке 9 миллион теңге қайтаратын болды. Бұдан өзге атқамінерлер астаналық компанияны қорғаған адвокатқа да өз қалталарынан 100 мың теңге төлемек. Теміртау қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінің қызметкерлері жасыл шыршалардың сапасыз орнатылғанына кеш шағымданған. 11 миллион теңгеге қаланы жаңа жылға безендіруді мойнын алған компания шыршаларды уақытынан кеш қойғанына қарамастан шенеуніктер 9 миллион теңген аударған екен. Атқарылған жұмыстар актісіне қол қойып барып, олқылықтардың барын анықтаған соң мердігер компанияны қара тізімге енгізуді талап етіп сотқа шағымданған. Бірақ экономикалық сот алқасы шенеуніктердің арызын негізсіз тауып, кінә өздерінен деп шешкен. Енді теміртаулық билік өкілдері өз алаңғасарлығынан 9 миллион теңгені бюджеттен қайтарып қана қоймай, жаңа жылға безендірген астаналық компанияны сотта қорғаған адвокаттың шығынында өтемек. Қарағанды облысында ағымдағы жылы патрон шығаратын зауыт іске қосылмақ. Сондай ақ кәсіпкерлікті қолдау картасы бойынша 4 ірі жоба жүзеге асыру жоспарланған болатын. Облыс әкімдігінде өткен аппараттық жиналыста аймағымызда индустриалды инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының жүзеге асырылу барысы талқыланды.
Биылғы жылы 4 инвестициялық жобаны іске қосу жоспарланып отыр. Жобаны жалпы сомасы 41,15 миллиард теңгені құрайды. Және 700-ге жуық жаңа жұмыс орнын ашады деп күтілуде. Бұл туралы облыс әкімдігінде өткен аппараттық кенесте өнеркәсіп және индустриалды инновациялық даму басқармасының басшысы Ғалымжан Жұмасұлтанов мәлімдеді. Ол сондай-ақ экономиканың өсуіне Сарыарқа арнайы экономикалық аймақтында маңызды рөл атқаратынын айтты. Қазіргі уақытта аталмыш аймақ қатысушыларының мәртебесіне 14 компания ие, оның аумағында 6 кәсіпорын жұмыс істейді, ал тағы 8-і жақын арада пайда болмақ. Олардың бірі патрон шығару зауыты. Жүзеге асыру барысында тағы да 8 жоба тұр. Олардың ішінде биылғы жылы патрон шығару зауыты да бар. Бұл жобаны жүзеге асыру барысында 164 жұмыс орны ашылады. Инвестиция 28 миллиард теңгені құрайды. Облыс әкімі ArcelorMittal Теміртау сынды алып компаниялар шеңберінде кішігірім кәсіпорындар құруды ынталандыру қажеттігін атап өтті. Ерлан Қошанов ірі кәсіпорындардың шағын бизнесті қолдауға дайын екенін де тілге тиек етті. Аймақ басшысы бұл тұрғыда Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының директоры Ернар Күлпейсовқа бұл мәселеде тек жұмысты үйлестіру қажет екенін айтты. Сендер сын айтуды жақсы көресіндер, өтім жоқ жергілікті билік көмектеспейді деп. Біз көмектесеміз ғой, бұл жолы тапсырманы бір жыл бұрын бердік, анализ жасадық. Біз өз сұраныстарымызды білеміз, ірі кәсіпорындар оған дайын. Енді жұмысты үйлестірулеріңіз керек қой. Сондай облыс әкімі қала құрылтайшылары қажет ететін кадрларды даярлауға баса назар аудару керектігін айтты. Аймақ басшысы білім беру басқармасы осы мәселеге назар аударып, өңірлік колледждердің өндірістік кәсіпорындармен ынтымақтастығын ұйымдастыруға тиіс екенін атап өтті. Айжырқын Сесен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Экстремизм Қазақстанда. Осындай тақырыпты қамтыған семинар діни сауаттылықты арттыруға бағытталған. Ал ең негізгі мақсаты алдын алу жұмыстары болып табылады. Ақпараттық насихат топтары бас қосқан жиынға Қарағанды жарық кәсіпорнының қызметкерлері қатысты. Многие мусульмане уже поняли, что имеют дело с хариджитами. Многие услышали из первых уст о совсем не исламских порядках в псевдохалифате. Семинарға жиналғандарға алдымен көптеген ағымдық жолдардың теріс пиғылдары назарға ұсынылған арнайы деректі фильм көрсетілді. Ақпараттық насихат жұмысы облысымызда конфессияралық қатынастарды қалыптастыруға, үйлестіруге және нығайтуға, халықтың діни және құқықтық сауаттылығын арттыруға бағытталған. Ал шараның негізгі мақсаты қоғамдық салада экстремистік және террорлық көріністерге қарсы күресті алдын алу болып табылады. Кездесудің бүгінгі мақсаты қазіргі таңда көптеген негізгі діндердің атын жамылып жүрген ағымдар өте көп Қарағанды облысында. Сондықтан негізгі діндер мен псевдодіндердің айырмашылығын түсіндіру болып табылады бүгінгі шарамыздың мақсаты. Сонымен қатар жаңағы қызметкерлерді діни тәрбиелеу арқылы олардың адамгершілікке, имандылыққа үйрету. Кездесу барысында қазіргі заманғы лаңкестік әрекеттер мен дінаралық қақтығыстар тақырыбы да қозғалды. Сондай-ақ дәстүрлі емес діни қозғалыстар қоғам мен адамдарға келтіретін зияннан қорғау тәсілдері талқыланды. Жиынға арнайы шақыртылған Балағажы мешітінің наиб имамы Қайрат Кожин дін жолындағы келеңсіздіктерден бойды аулақ ұстауға шақырды. Светский радикал. Она и так, она есть, научно. Дін саласында орын алып отырған өзгерістерден туындайтын қауіп-қатерлер біздің сәйкесінше әрекет етуді және тиісті шараларды қабылдауды талап етеді. Біздің басты құндылығымыз еліміздің тұрақтылығы мен бейбіт өмірі. Дін қызметкері мен қоғамдық бірлестік өкілдері дәстүрлі исламмен ел ішінде бүлік тудырып жүрген жалған діни ұйымдардың аражігін ажыратып берді. Жат ағымдарға қарсы жұмыла күрессек, ол нәтиже береді дейді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ алдағы уақытта облыстағы кәсіпорындарының барлық еңбек ұжымдарына аталмыш семинарларды өткізуді жоспарлап отырғандарын атап өтті. Айжырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Діни экстремизм және терроризмнен басқа да заң бұзушылықтар бар. Солардың бірі адам саудасы. Жыл басынан аймағымызда азаматтарды еңбек немесе жыныстық құлдыққа сатумен айналысқан екі қылмыстық топ құрықталған.
Көп жағдайда адам саудасының құрбандарының арасында кәмелетке толмағандарда кездесетін көрінеді. Қылмыстың алдын алу мақсатында Қарағанды облысының ішкі істер департаменті 30 шілде күні дүниежүзілік адам саудасына қарсы күрес күніне орай іс-шара өткізді. 30 июля Всемирный день борьбы с работорговлей. Поэтому сегодня гражданский сектор, представители департамента внутренних... Адам саудасы өткен ғасырда қалды десе қателесеміз. Себебі қылмыстың аталмыш түрі бойынша статистика басқаша ақиқатты көрсетеді. Атап өту керек, жыл басынан бері шаһарымыздың тәртіп сақшылары жеңгетайлық бойынша 12 қылмыс фактісін анықтаған. Сонымен қатар бір адам саудасымен бір жыныстық құлдыққа сату қылмысының бетін ашқан екен. Мұнымен қоса осы уақытқа дейін адам саудасымен айналысып келген екі қылмыстық топты құрықтаған көрінеді. Выявлено 12 преступлений. Бүгінгі шараны дүниежүзілік адам саудасына қарсы күрес күніне орай өткізіп отырмыз. Айта кетуіміз керек, жыл басынан бері осы қылмысқа қатысты 12 факті тіркелген болатын. Сондай-ақ осы уақытқа дейін адам саудасымен айналысып келген екі қылмыстық топты құрықтадық. Адам саудасына қатысты фактілердің көпшілігі еңбек құлдығына байланысты. Ал ішкі істер департаменті өткізген шараға Мир, Добра және Қайсар қоғамдық бірлестіктерінің өкілдері белсене қатысты. Олар да адам саудасына қарсы екендіктерін жеткізді. Бұл іс-шараның мақсаты қоғамның әлеуметтік ортаны азаматтардың бағытын көзқарасын бізге бетін бұру. Өйткені қазіргі уақытта адам еңбегін саудалау сияқты әртүрлі деректер жиі анықталады. Орталық саябақта өткен акция аясында мамандар адам саудасының құрбаны болған жандарды бір сәт үнсіздікпен еске алды. Сондай-ақ пайдалы кеңестер жазылған парақшаларды да таратты. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші қаранда телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Центр кредит банкі қайырымдылық шарасын өткізді. Аталған қаржы орталығы Ресей мемлекетінде өтетін футболдан халықаралық турнирге жолдама ұтып алған жастар командасына демеушілік жасап, сыйлықтар табыс етті. Бұл шаралар Центр кредит банкіне 30 жыл толуына орай өткізіліп отыр. Лакабол халықаралық турниріне қарағандылық жастар алғаш рет қатысқалы отыр. Мәскеуде өтетін байрақты бәсекеге 14 футболшы мен 2 жаттықтырушы аттанатын болады. Айта кету керек, жерлестеріміз лакабол жарысына алдын ала арнайы іріктеуден өткен екен. Екі турдан сүрінбей өтіп, оқ бойы оза шыққан жастар футбол командасының ойыншыларына Центр кредит банкі демеушілік жасап, арнайы спорттық киім мен былғары допты сыйға тартты. Как зовут? Мұнырдауле, давай. Красавчик. Следующий. Как зовут? Данил, молодец. Естеріңізге сала кетер болсақ, ағымдағы жылы Центр кредит банкінің ашылғанына 30 жыл толады. Осыған орай аталған мекеменің қызметкерлері көптеген іс-шаралар өткізіп жатқан көрінеді. Банк қызметкерлерінің сөзіне сенсек, бұл олардың алғашқы және соңғы қайырымдылық шарасы емес. Сегодняшняя наша благотворительная акция посвящается... Қайырымдылық шарасын біз банктың 30 жылдығына орай өткізіп жатырмыз. Бұл біздің өткізіп отырған алғашқы қайырымдылық шарамыз емес. Бұдан да басқа түрлі іс-шаралар атқарылып жатыр. Әрине, Мәскеуге үлкен турнирге аттанатын спортшыларға сәттілік тілеймін. Тек жеңіспен оралсын дегім келеді. Спортшылар халықаралық турнирге 2 тамыз күні аттанатын болады. Жерлестеріміз байрақты бәсекедегі алғашқы кездесулерін Локомотив Мәскеуге қарсы өткізетін болады. Қазіргі таңда жастар футбол командасы аптасына 5 мәрте дайындық жасауда. Құрама мүшелерінің айтуынша, бұл турнирге олар сақадай сай. Сондай-ақ олар артылған барлық үмітті ақтау үшін тырысамыз дейді. Дайындықтарымыз осал деп айта алмаймын. Қазақстанның атынан шығатынымызды білген соң біз мықтырақ дайындалып жатырмыз.
Лакабол халықаралық турнирне Белоруссия, Латвия, Эстония, Греция, Болгария, Хорватия, Бельгия, Кыргызстан, Кытай сынды мемлекеттердің спортшылары қатысады. Қарағандылық спортшылар бұл бәсекеде Б тобында өнер көрсетеді. 12-ші мәрте өткізілетін жарыс 3-ші тамызда басталатын болады. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарымыз осы. Егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.